Семейде аммиак селитрасы және химиялық ұнтақ сақталған қойма отқа ұранды. Оны өшіруге барған өрт сөндірушілердің екеуін күйік шалған. Қазір қызмет бабында жүріп жараланғандар ем-дом қабылдап жатыр. Түнде тұтанған тілсіз жау төңірегіне лезде тараған. Ағаштан салынған қойманың қасқағым сәтте түгі қалмай күлге айналды. Өртті ауыздықтауға 16 арнайы көлік пен 78 адам жұмылдырылған. Ырық бермеген қызыл жалын 1000 шаршы метр аумақты жалма үлгерді. Ал қойма ішінде аммиак селитрасы және химиялық ұнтақ ауаға тарады деген болжам бар. Бірақ сараптама жүргізген мамандар атмосферада зиянды заттар анықталмады дейді. Енді төтеншеліктер өрттің шығу себебін анықтап жатыр.